Әкімдер неге халқына жақын емес? Сарапшылардың соңғы зерттеуі бойынша тұрғындардың жартысына жуығы әкімдерге сенім артпайды. Осыған дейін уәдені үйіп төгетін әкімдер енді халыққа қалай есеп береді? Осы және өзге де сұрақты әріптесім Асқарбек Қазанға саясаттанушы Мақсат Жақауға қойған болатын. Назарларыңызға сол сұхбатты ұсынамыз. Сарапшылардың зерттеуіне сүйенетін болсақ, осы соңғы тұрғындардың 40% ғана әкімдерге сенеді екен. Әкім неге халқына жақын емес? Енді бұл мәселенің бірнеше қыры бар. Ең алдымен бұл әкімдердің өздері тағайындалмалы жүйемен келгендіктен көбіне жауапкершілікті сезінбейді. Ол жауапкершілікті сезінбеген кез келген мемлекет қызметкер ол ертеңгі күнде ол келген қызметке тек уақытша келгенмін деген психологиялық көзқараста болады да. Екіншіден ол жаңағы әкімдердің сол жергілікті жерден көп жағдайда шықпайтындығы. Жергілікті проблемалардың, мәселелердің ерекшелігіне дендеп түсінбейтіндігі. Егер сол елдің, сол аймақтың бүткіл мәселесіне жастайынан, бала кезінен отымен көріп, күлмен шығып жүрген әкім болатын болса, ол жаны ашылып тұр, жанашырлықпен, патриоттық сезіммен ол кірісер еді. Міне сол тағайындалмалы әкімдер белгілі бір деңгейде уақытша қызмет деп түсініп, көп мәселені осы уақытқа дейін толыққанын шешіп келмеген. Енді мемлекет басшысы шыны керек айтты да, мысалы, әкімдердің есебі құр есеп үшін өтпеу керек деген тапсырмасын нақты берді. Енді былай қараған кезде халыққа қызмет қағаз бетінде емес, нақты іспен көріну үшін не істелу керек? Енді президент Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың өзі әдемі статистикалардан шаршадық деп отыр ғой. Енді ол халық бұрыннан бері ол әдемі есептерге статистика тойып бітті. Соның салдарынан әкімдердің де жұмысы шын айтқанда мардымсыздығын көрсетті. Жалған рейтингтер, олардың бір қызметтерінің нәтижелігі ретінде көрсеткен. Осының барлығы жалған бір түрлі көріністерге, түрлі нәтижелерге, кәдімгі елді алдауға, биліктің өз-өзін алдауға әкеліп итермеленді. Егер біз ашық үкімет деген қағидалардан тоқталатын болсақ, бұл ашық диалог арқылы дер кезінде жергілікті аймақтық мәселелерді дер кезінде шешу. Жалғыз өз емес, ресми мекемелердің өкілдерімен, оппозиция, саяси қоғамдық ұйымдардың өкілдерімен, бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдерімен дер кезінде кез келген арыз шағым түсті ме халықтан, кезек күн тәртібінен тыс, күнтізбесінен тыс бірден шешім қабылдайтын кездесулерді ұйымдастыру қажет. Және ол шешімді жарты жылда, бір жылдап қайта-қайта хат түсіріп жауабы қашан болады деп жүргізбей, әр 90 сайын кәдімгі есебін беріп отыру. Әлеуметтік желілерде ақпарат көздері арқылы және арызданушыға тікелей жауабын беріп отыру мәселенің міне осылай шешілді деген. Сондықтан жаңағы балама бұл сайланбайлы әкімдерді орнықтыру. Осы арқылы сапалы жауапты кадрларды жасақтау. Және екіншіден бұл ашық диалог арқылы бірден консенсустық шешімдерді шығару. Бұл меніңше жалпы кадрлық басқару реформаларының негізіндегі келесі жоғары сатыға өту деген сөз. Сол үшін президент қазір осы бастамаларды көтеріп отыр. Сөзіңіз аузыңызда жаңа айтып кеттіңіз, тағайындалатын әкімдердің жамыза кемшілігіне қатысты. Енді былтыр ауыл әкімдерінің сайлау үрдісі басталды, халық дауыс беріп жергілікті мысалы басшыны тағайындады. Енді тағайындалатын әкімге қараған кезде сайланған әкімнің қызметінде оң өзгеріс болады деп ойлайсыз ба? Рас, біраз әкімдер сайланды. Бірақ біз осы сайлаудың нәтижесіне әлі толыққанды сарапшылық бір толыққанды мемлекеттік тұрғыда баға берілген жоқ. Себебі неде? Бұдан қаншалықты халық жергіліктер деңгейде, ауылдық деңгейде билікке, әкімдерге сенім артты. Сондықтан біз егер сайлауға дайын болатын болсақ, барынша өзіміздің жауапкершілігімізді қоғамға арта білуіміз керек. Саяси ұйымдарға, қозғалыстарға, ұйымдарға, жекелей қайраткерлерге арта білуіміз керек. Жергілікті мәселеде егер олар өздерінің проблемасын өздерінің таңдаған кандидаттарына әділ сайлау арқылы орнатқызып және ертең содан сұрамаса жауапты президенттен емес, сол кезде ғана бізде нағыз демократиялық принциптан орнағаны болады. Бірақ әлі де біз тоқтатпауымыз керек. Процесс тоқтамау керек ешқашан. Біз сайлау арқылы біздің еліміздің зайырлы демократиялық мемлекетке келе жатқанын көрсетеміз. Жақсы, енді бүгін уақыт бөліп сұхбат бергеніңізге алғысымызды білдіреміз.